Қайырлы күн, достар. Біз бүгін 9-шы сыныптың Қазақстан тарихы пәнінен бөлім бойынша жиынтық бағалаудың тапсырмаларын орындаймыз. Бөлімнің атауы Қазақстан мемлекеттілігінің қайта жаңғыруы 1991-96 жылдар аралығы. Тақырыбы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы қажеттілікті қалыптастырудағы іс-шаралар. Оқудың мақсаты тәуелсіз мемлекеттің қалыптасуындағы елбасы Назарбаевтың рөліне баға беру. Бағалау критерийі Қазақстанның тәуелсіздік жолындағы алғашқы қадамдарын анықтап, қорытындылау. Білім алушы тәуелсіз мемлекеттің қалыптасуындағы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рөліне баға береді. Ойлау дағдыларының деңгейі, жоғары деңгей дағдылары. Қазақстанның тәуелсіздік жолындағы алғашқы қадамдарын анықтап, қорытындылайды. Орындауға берілетін уақыт 20 минут. Тапсырма. Елбасы туралы әлем саясаткерлерінің пікірлері бойынша тапсырманы орындаңыз дейді. Бірінші тапсырма. Реджеп Тайып Эрдоган Түрік Республикасының президенті. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев өз заманының аса көрнекті тұлғасы және түркі жұртының ақсақалы. Біз Нұрсұлтан Назарбаевтың халықаралық бастамаларына әрқашанда ашықпыз, әрі зор құрметпен қабылдаймыз. Қазақстан президентінің түркі әлеміндегі беделі биік. Нұрсұлтан Назарбаевтың барша түркі халықтарын басын біріктіріп, бауырлас түрік елімен қарым-қатынасты нығайтуға сіңірген ерен еңбегін атап өтпеуге болмайды. Біз Назарбаевтың халықаралық бастамаларына әрқашанда ашықпыз, әрі зор құрметпен қабылдаймыз деген пікіріндегі қандай халықаралық бастамалар екеніне дәлел келтіріңіз дейді. Бізде екі дәлел келтіру керекпіз. Біріншісі ол 1992 жылы тәуелсіздігінің бірінші жылдығына арналған Қазақстан халықтарының форумында Қазақстан халқы ассамблеясын 1995 жылғы 1 наурызда құрды. Сол уақыттан бері ассамблея этносаралық келісімді, қоғамдағы толеранттылықты және халық бірлігін одан әрі нығайту үшін қолайлы жағдай жасауға септігі тигізетін беделді органға айналып үлгерді. Екінші дәлел бұл 1991 жылдың 29 тамызында ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев Семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы тарихи жарлыққа қол қойды. Бұл барша қазақ халқы ұзақ жылдар бойы сарыла күткен шешім еді. Осылайша 40 жылдан астам уақыттан бері 456 ядролық сынақ өткізіп, кем дегенде 500 мың адамды Семей өңірін радиациясымен улап келген полигон жабылды. Екінші сұрақ. Нұрсұлтан Назарбаевтың барша түрік халықтарының басын біріктіріп, бауырлас түрік елімен қарым-қатынасты нығайтуға сіңірген ерен еңбегін атап өтпеуге болмайды деген пікіріндегі елбасының бастамаларына дәлелдемелер келтіріңіз. Бұл бізде 2009 жылы 3 қазанда Әзербайжанның Нахчыван қаласында өткен түрік тілдес мемлекеттер басшыларының 9-шы саммитінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығы кеңесін немесе түркі кеңесін құру туралы келісімге қол қойылған болатын. Екінші дәлел. Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2011 жылы түркі кеңесі аясында ақсақалдар кеңесі құрылып, ұдайы жұмыс жүргізіп келеді. Екінші сұрақ бізде. Елбасы туралы әлем саясаткерлердің пікірлері бойынша тапсырманы орындаңыз дейді. Барак Обама ақш президенті. Бұл 2009 және 2017 жылдары ақштың президенті болған. Президент Назарбаев ядролық қаруларды таратпау мәселелерінде әлемдегі үлгілі көшбасшылардың бірі болып табылады. Қазақстан ядролық қарудан бас тартып, қауіпсіздік пен экономикалық өркендеуге қол жеткізуде үлгі бола алады. Бұл қадам Қазақстанды өңірдегі тұрақты елдердің біріне айналдыруға мүмкіндік берді. Енді сұрақ. Қазақстан ядролық қарудан бас тартып, қауіпсіздік пен экономикалық өркендеуге қол жеткізуде үлгі болғандығына дәлелдер келтіріңіз дейді. Бұл бізде мына жерден басталады. Қазір қызылмен белгілеп қоямыз. Бір қатар мемлекеттердің
соның ішінде жетекші елдердің қарусыздануға мойынсұнбауына қарамастан, елбасы әлемдік қоғамдастық тыныс ядролық қарудан азат әлемге қол жеткізуге шақыруын табандылықпен жалғастырып келеді. Есте болса, Қазақстан төрағалығымен ұйымдастырылған Біріккен ұлттар қауіпсіздік кеңесінің жаппай қырып-жою қаруларын таратпау сенім шаралары атты жоғары деңгейдегі тақырыптық брифингі барысында Қазақстанның тұңғыш президенті 2045 жылға қарай, яғни Біріккен ұлттар ұйымының 100 жылдық мерейтойына орай ядролық қарусыз әлем құруға қайта үндеген есе. Екінші сұрақ. Бұл қадамның Қазақстанды өңірдегі тұрақты елдердің біріне айналдыруға мүмкіндік бергендігін дәлелдеңіз дейді. Бұл мына шешсе, мынау болып тұр. Бұны да қызылмен белгілейміз. Қазіргі әлемдегі жаһанды және өңірлік проблемаларды шешуге де өзінің зор үлесін қосып келеді. Айта кетерлігі, еліміздің ядролық мәртебеден бас тартқанымен, ядролық энергетика және ядролық отын қоса алғанда бейбіт атомды дамыту мүмкіндігін сақтап қалды дейді. Үшінші сұрақ бізде. Бұл бізде соңғы сұрақ. 1995 жылы жаңа конституцияны қабылдаудың тарихи маңыздылығын позиция түсіндіру мысалы салдары формуласы негізінде дәлелдеңіз дейді. Позиция бұл Қазақстан Республикасының конституциясы, халықаралық Қазақстан Республикасының ата заңы. Екінші түсіндіру. Ағымдағы конституция 1995 жылы 30 тамыз күні жалпы халықтық референдум негізінде қабылданды және 5 қыркүйек күні өз күшіне енді. Конституция 9 тарау 98 баптан тұрады. Мысалы, жаңа конституцияға алғаш рет азаматтың құқығын ғана емес, адам дүниеге келген сәттен бастап ажырамас құқықтарына да қатысты нормалар енгізді. Үшінші, соңғысы бұл салдары. Бұл бізде мемлекеттің басты негіздерінің бірі ата заң болып табылады. Барлық адам заң алдында тең, дініне, жасына, жынысына қарамастан құқықты. Достар, бізде осы 3 сұрақ берілген екен. Осы сұрақтардың барлығына дұрыс жауап берсеңіздер, белгіленген балды аласыздар. Егер осы видео сіздерге ұнаса, көмегі тиіп жатса, біздің арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де ең бастысы, бұны егер осы видео сіздерге көмектессе, достарыңызбен бөлісуде ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.